жаңа заман жастарын әлеуметтік желісіз елестету мүмкін емес. Ғаламтордың ғажабына еніп, сағаттап смартфоннан бас көтермейді. Қоғамдағы көп мәселенің бастауы да осы желілерде. Әлемде әр минут сайын әлеуметтік желіде 8 парақша тіркеледі. Ең танымал желілердің көшін Марк Цукерберг пен оның командасының мета өнімі Facebook бастап тұр. Одан кейін WhatsApp пен Instagram, танымалдар тізімін YouTube, TikTok және Telegram аяқтайды. Қолданушылар саны артқан сайын әлеуметтік желінің қолданыс аясы кеңейіп, оны түрлі мақсатта пайдалану жолдары қалыптасуда. Бүгінде ақпарат тарату үдерісін толықтай меншіктеп алған желілердің жарнама таратуда да бәсі жоғары. Алайда жарияланған мәтіндердің бәрі бірдей мінсіз емес, оған арнайы мониторинг жұмыстары да жүргізіледі. Тілдің тазалығы, тілдің әсемдігін әлеуметтік желілерде қарау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл енді бақылау жұмыстары тегін емес, мониторинг деп аталады. Бұл енді Facebook, Instagram сияқты әлеуметтік желіде біздің жастарымыз да, бизнес өкілдері де көптеп жазады. Әркімнің қазір парақшасы бар. Бұл парақшаны күнделікті өмірдің бір бөлігі ретінде қабылдап жатырмыз. Соның ішінде бизнестің құралы ретінде қолданып жатқандар бар. Осы орайда тілдер дамыту басқармасының тарапынан осындай тапсырыс болды. Бұл тапсырыста біздер мониторинг жүргізуіміз керек. Бизнес өкілдерінің өзінің кәсібін жүргізуде жарнама бар, басқасы бар, ақпарат беруі бар. Осы әлеуметтік желіні пайдаланып жүргенін көріп жүрміз. Соның тілі қандай? Енді ақпарат заңдарына сәйкес, жарнама заңдарына сәйкес 16 сұраққа негізделген мемлекеттік тілде міндетті түрде болу керек. Қазақстан Республикасының аумағында жұмыс жасайтын бизнес өкілдері өздерінің контенттерін, өздерінің сайттарын, парақшаларын мемлекеттік тілде жүргізу міндетті. Ал енді оның ішіндегі ақпарат материалдары өздерінің қалаулары бойынша түрлі тілде болуы мүмкін. Мониторинг алу, бұны бақылау, бұны қадағалау биыл басталды. Көп адамдар түсінбей, бұл қалай, жеке менің парақшам ғой, бизнес болса да мен тек қана, енді тек өзі сонымен жұмыс жасағасын жерде, ол солай болып көрінеді, бірақ ол қоғамға шығатындығын түсіндіру жұмыстары да өткізілу керек сияқты. Әлеу желіге жасалған мониторинг жұмыстары нәтижелі өтуде. Соңғы 3 айда 300-ден астам парақшаға түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Қазіргі заманда әлеуметтік желілер біздің өміріміздің ажырамас бөлігіне айналды. Барлық ақпаратты жаңалықтар ғана емес, тауарлар, қызметтер, интернет ресурстарда арқылы ала аламыз. Бұл білім беру, денсаулық, заңгерлік, ойын сауық іс-шаралар, құрылыс қызметтелер, интернет дүкендер қызметті немесе тауарды сына отырып, аудиторияны есепке алып, ақпаратты мемлекеттік және орыс тілінде беруімізді маңызды деп ойлаймыз. Қазақ тілі қоғамдық бірлестігі ресми интернет ресурстардағы Instagram, Facebook, Telegram, TikTok сайт сияқты әлеуметтік желілер мемлекеттік тілдің қолдалуына мониторинг жүргізеді. Сұраныс өсіп жатыр, яғни әлеуметтік желі арқылы тауарларын өткізу, қызметтерін ұсыну деген сияқты. Бұл жылдан жылға күннен күнге өсіп келе жатқан бағыт. Сонда бұл жұмыстарда да мемлекеттік тілдің мәртебесі жоғары болу керек деген ниеттеміз. Жобаның аясында біздер әрине оларды тек бақылап қана қоймаймыз, оларға жүгініп, олардың парақшаларының мемлекеттік тілде еместігін және мемлекеттік тілде болу қажеттілігін айтып, өзіміздің көмектерімізді ұсынамыз, мүмкіндігімізше аударып береміз, орналасу тәртібін айтамыз. Басында бізде бір қате үрдіс пайда болған ғой, бізді жазалайын деп жатыр, бізге айыппұлға жүгіндірейін деп жатыр. Жоқ, олай емес. Бұл жобаның негізгі мақсаты тұрғындарға, қарапайым кәсіпкерлерге, азаматтарға көмектесу. Біреу білмейді, шын мәнінде білмейді. Ол ойлайды, мысалы, әлеуметтік желімде мен орысша жазсам, ағылшынша жазсам, бұл сәнді, ол жақсы, осы тілде жазсам жеткілікті деп ойлайды. Ал шынымен де мемлекетті
мемлекеттің өресін, мемлекеттің болашағын, оның тілін ескермей қап жатады. Біз айтқан бойда ескертуді түсініп, түзеп жатқандар бар. Бірақ бұны бір жаза, бұл бір кедергі ретінде көріп, даудамай шығарғысы келетіндерді табылып жатады. Олармен біз жеке сөйлесеміз. Біз сізге көмектескіміз келетіндігінің, тілдер туралы заңның орындалуға жеттігінің, мемлекеттік тілдің қазақ тілі, оны дамытуға тек қана ауызша емес, жазбаша тілде де үлес қосу керек екендігін айтып түсіндіріп жатамыз. Бұл менің жеке парақшам, бұл менің жеке бизнесім дегенмен дейтіндер бар. Дегенмен де Қазақстан аумағында, Қазақстан азаматтарымен жұмыс жасап жатқан жерде бұл тілдің әсер ететіндігін, тілдің қаншалықты былай айтқанда бүкіл саланың бағыттарын қамтитындығын айтып, әр адамның жай ғана парақшасының өзі, бұл парақшасындағы тілдің өзі тілді дамытуға қосқан үлесі екендігін айтып жатамыз. Сала мамандары бақылау жұмыстары кезінде қазақша жазу сауданың санын азайтады деген пікірдегі азаматтарды көп кездестіреміз дейді. Мұның басты себебі жасанды интеллектте қазақша сөздік қордың аз болуы. Аға, мен мәнті деп жазсам, мені ешкім таба алмайды ғой дейді. Манты деп жазсам, манты деп жазсам, менің қаралым көп болады, менің тұтынушыларым көп болады дейді. Бұл енді техникалық мәселе деп есептеймін. Қазір енді сөз кезет бар, емле кезет бар. Жасанды ақпарат, жасанды интеллектке неғұрлым қазақша сөз көп енгізсек, соғұрлым ұтымды болады. Бұның барлығы соған кеп тіреледі. Бізде жасанды интеллектке дайындап жатқан сөздік қорымыз көрек болу керек. Өкінішке орай біздің жасанды интеллектке енгізген сөз өте аз екен контенттер бойынша. Сондықтан да анау таба алмайды, ол ойлана алмайды деген мәселе осыдан шығады. Заманның жетістігінен біз құр қалмауымыз керек. Бұны мемлекеттік деңгейде, үлкен деңгейде ойланатын нәрсе сөздік жасау, жүйелеу жұмысы, анау цифрлық әлемге біз тілімізді қоттауды жеделдетуіміз керек. Ғаламтордан түрлі шет тілдерін, пайдалы дүниелерді үйрене аласыз. Сондай ақ адам үшін қажетті білімді, керекті дәйекті дүниелерді дереу тауып береді. Тұрғындардың интернетте ақпаратты көбіне қай тілде іздейтінін сұрап көрдік. Қай тілдегі контенттерді әлеуметтік желіден көп қарайсыз? Екі тілде де қарай беремін, қазақша да, орысша тілінде де. Қазақ тілді контенттер көбіне қай бағытта ұнайды? Бұл мен өзімнің мамандығым енді мұғалім болғаннан кейін, маған да физика мұғалімімін. Астрономия сол бағытта өте қызық маған. Наукамен айналысқаннан кейін мұғалім болған соң бізде деген мағлұматтар көбінесе орыс тілінде болады, қазақ тілінде аздау. TikTok немесе Instagram жерлерін өзімнің достижениялар немесе өзімнің әдемі суреттерімді салу үшін ғана жүргіземін. Қай тілде жүргізесіз? Негізінен қазақ тілінде, себебі менің өзім орыс болғандықтан қазақ тілін дәріптейтін болғандықтан қазақ тілінде жүргіземін, маған көбінен айтады. Қазір таңда развлекательный деп айтады, развлекательныйларды көп қарай бермеймін. Ақыл айтатын, көбіне діни жағынан дұрыс өздерінің сөздерін қалыптастыра білетін коучтар деп айтамыз қазіргі таңда, немесе финансовый жағынан өте жақсы ақыл беретін блогерлерді қарағанды жақсы көремін. Қазақ тілін жақсы көремін, қазақ тілінде тәрбиелендім. Екі тілде де, себебі менің өзім мамандығым орыс тілімен тығыз байланысты, сол себепті енді жұмысыма байланысты орыс тілінде қолданамын. Жалпы енді қазақ тілінде жақсы меңгергенсін. Тілдімін, сол себепті барлығында қарай беремін. Енді Қазақстан Республикасында ол енді өзіміздің мемлекетіміз мемлекеттік тілді насихаттау, дұрыс деңгейге қою, деңгейін жоғарылату, әрине жұмыс жүріп жатыр, міндетті түрде оны атап өту керек. Дегенмен де сапасын көтеру, жалпы қолданыстағы сөздерді дұрыс қолдану, лексиканы, мына WhatsApp-тағы хабарламаларында мысалы көп сөздер қысқартылып жазылады. Соның өзі үлкен сөздің тілдің дамуына үлкен кері әсерін тигізеді деп есептеймін. Өзім әлеуметтік желіні қазақ тілінде жүргізген жақсы көремін, және қазақша жүргізетін блогерлерді жалпы қолдаймын. Ақындардың өлеңдерін оқимын, көбінесе ақындарды қарап отырамын. Қазақша сол ақындардың өлеңдерінен үзінді салған парақшаларды қараймын. Ал енді жазбалардағы қателіктерге тоқталсақ, төл дыбыстарды қолданбау, жіктік жалғауды түсіріп, шылауларды қосып жазу, сөзді жөнсіз қысқарту, тыныс белгілерді ескермеу, тізбектей берсең таусылар емес. Қазақ тіліндегі ең қарапайым деген ережелер шылаулардың бөлек жазылуы деген сияқты нәрселердің барлығы да. Көпе көрінеу қателікті көріп тұрған кезде күп етесің, былай қарағанда ол кәдімгі ортаңғы кластың бағдарламасы. Ал енді желі қолданушылары бәрі де мектеп көрген адамдар ғой.
сондықтан да тым құрғанда бір күрделі заңдылықтарды сақтамағанмен осындай қарапайым нәрселерді тыныс белгілерге осы емле қателеріне абай болса екен, мұқият болса екен деп отырамыз. Бірақ өкінішке орай оның бәрі сақтала бермейді. Видеоматериалдарда көбінесе сөйлемдерді орашолақ қолдану, сосын мысалы біздерде инверсия деген әдіс бар да. Мысалы өлеңдерде көбіне өлеңдерде мысалы баяндаушының басына шығып кетуі деген сияқты да. Ал бірақ қарапайым қара сөздерде ондай жағдай ұшыраспайды, көбінесе поэзияда кездеседі. Осылардың бәрі білместікпен де болар, кейде асығыстықтан да болар. Осындай жағдайлардан да көп қателер жіберіп жатқанын байқаймын. Сондықтан жалпы сауаттылық керек. Сосын біздер қазір айтамыз ғой, заң жоқ бізге әлеуметтік желілерде. Осының да зардабын көп тартып жатырмыз. Бір заң керек сияқты, қалай болғанда да адамның аяғын тартып тізгінін тежеп тұру үшін деп. Бірақ мен ойлаймын, адамның өзінің де аружданы бар ғой, айналып келгенде іштей өзінің аружданына сүйеніп сондай бір қырағы көзбен, өзіңіз сын көзбен қарайтын болса, онда да көп қателіктің орнын алуға болатын сияқты. Айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алдырған әлеуметтік желінің жазбалары тілдік қолданыста сленг, жаргон сөздердің қатарын көбейтіп жатыр. Құлаққа түрпідей тиетін түсініксіз сөздердің мағынасын қала жастарынан сұрап көрейік. Жастар қолданатын жаргон сөздердің мағынасын бізге айтып берсеңіздер. Игнор деген қандай мағына білдіреді? Игнор деген мысалға сізге бір адам сообщение жазғанда, яғни хабарлама жазғанда, сіз оны оқымасаңыз немесе оқытпап жауап бермесеңіз, ол игнор саналады. Ал сіз потеря болу туралы айтыңызшы? Потеря болу? Қобалжу болу. Ал супер деген сөздің мағынасы қандай? Супер. Бір өзі мысалы мақтан қандай. Мықты жауап бергенде мысалы не қойған? Мықты жауап бердің деген сияқты ғой. Супер. Құлаққа лапша іліп кетті деген. Өтірік айту деген сияқты, алғаяқты жасау ғой. Мысалға сізге бір адам өтірік айтқанда ол деген жастарым сөзімен айтқанда лапша ілу деп айтады. Потеря болу? Потеря болу деген қобалжығанда бірдеңені нақты өз ойын жеткізе алмай қалғанда потеря болу деп айтады. Кринж деген? Кринж деген ұят деген сөз. Базар жоқ деген кәдімгідей өзіне қатты ұнаған. Ал супер деген қандай мағына білдіреді? Супер деген керемет, сол сөзді білдіреді. Игнор деген қандай сөз? Игнор деген көп сағаттан бері сообщение жауап бермей. Мән бермей отыру ғой, иә? Иә. База жоқ деген не ол? База жоқ деген кайф ұстап қалу ма, сондай бір нәрсе білдіреді. Өзім де дұрыс білмеймін. Краш деген сөз білемін. Оған ол не деген сөз? Жақсы көретін кісі краш дейме. Кумирім деген ба? Жоқ, кумир деген басқа сөз. Кринж деген не ол? Кринж деген ана кісі, например, дұрыс жасамай жатқан заттарды кринж деп атайды. Батан деген не? Сабақты мықты оқитын, тек сабақ оқи беретін балдар солайды, батан деп. Супер деген сөздің мағынасы қандай? Супер, керемет. Өте жақсы. Базар жоқ дегенше? Базар жоқ. Күшті деген. Лайк қандай мағына білдіреді? Ұнайт деген. Игнор деген сөздің мағынасын білесіз ба? Игнор деген. Мән бермеу ғой. Базар жоқ деген қандай сөз ол? Жақсы деген. Жақсы деген мағына? Жақсы деген, базар жоқ деген. Жақсы деген сөз сияқты ғой? Супер деген сөз. Сленг дейді, студенттік жаргон дейді, кәсіби сөздер дейді, ол біз оны қоғамның қолданысынан алып тастай алмаймыз мүлде. Бұл болады. Бұл мерзімде бір жас аралығында ғана өтетін лексикалық қор. Бірақ біздің жастарымыз мандай бір сленгтар қолданып жатыр, мандай бір жаргондар қолданып жатыр деп, оны бір байбалам салудың қажеті жоқ. Белгілі жас аралығында бәрімізде жас болдық. Бір сөздерді қолданады, бірақ бұл сөздер сол студенттік ортада бір жастардың арасында ғана қалады. Бірақ бұны бір норма деп,
оны газетке алып келіп, немесе бұқаралық ақпарат құралдарында қолдануға рұқсат беріп, немесе сабақ айтуда қолданып, оны бір ресми қолданыста ғылыми тілде бір қолдануға рұқсат беріп, ол енді болмайтын нәрсе, ол енді қадағаланады деп ойлаймын. Бәдік әлемнің басы биіктеген сайын салаға жаңа мамандар қосылып, жаңа мамандықтар пайда болды. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде магистратура бойынша білім алып жүрген Дәметкен Сағынбаева желідегі жастарды қазақша дұрыс жазуға үйретеді. Парақшасында грамматика мен емле ережелері бойынша тапсырмалар жариялап, тәжірибесімен бөліседі. Бүгін блогымда қазақ тілінде жүргіземін. Бұл үрдіс негізінен осы жаңа карантин уақытында, яғни осы ковидтің кезінде белең алған болатын. Мен көпшілік қауым қазақ тілінде жаза бастады. Сол кезеден бастап қазақша копирайтинг, яғни сататын мәтін жазу, сату мәтін жазу, жаңа SMM-нің ішіне кіріп кететін бір сала сол қалыптасты. Осы сала бойынша білім алған болатынмын, курстар өттім. Соның нәтижесінде көптеген тапсырыстар алып, жаңа қазақ тілінде жүргізген болатынбыз. Сауатты жазуға қатысты мәселелерді оқырмандарға түсіндіру, дұрыс жаза алу мәселесі жайында және де жаңа стилистикаға қатысты мәселелерді осы пост түрінде жазып көрсетемін. Ал енді оқырмандар осы қанша уақытта қазақ оқырмандары қазақша контент тұтынады десек, енді былтырға жаңағы жылға қарағанда өскенін байқаймыз. Орыс тілді контент тұтынатындар да әлі де бар. Мысалы орыс тілінде контент түсірсек, ол жаңағы қаралымы да көп болуы мүмкін, пікір де көп болуы мүмкін деген секілді. Бірақ соған қарамастан жаңағы оқырмандардың аясынан шығып, кезінше оларды қазақ тіліне тарта алу керек деп ойлаймын. Интернет арқылы қазақ тілін насихаттап жүрген мамандар аз емес. Әркім өзінің саласы бойынша жұмыстанып, оқырмандарына бағыт-бағдар беріп жүр. Қазақша контенттің даму қарқыны өзге желілерге қарағанда Телеграмда нәтижелі екенін байқаймын дейді кейіпкеріміз. Инстаграмда Қазақграм бар, Қазақпабл, жаңа Картахана деген секілді парақшалар бар әлеуметтік. Жаңа сол парақшалардың жаңағы шыққан жаңа жазбаларына жаңағы пікір қалдыру, оларды қолдау деген секілді, ол да бір жаңағы әлеуметтік желіні қазақша жүргізуге бір қолдау болып саналады. Негізінен Инстаграмға қарағанда Телеграмда қазақша контент жақсы дамыды деп айта аламын. Себебі онда кез келген жаңағы адамдар, кез келген жасы болсын, кәрісі болсын, кез келген бағытта, кез келген форматта өзінің жаңағы ұсынысын, өзінің ойын немесе туындысын ұсына алады ол. Және де ол тез арада дамиды Инстаграмға қарағанда. Сондықтан қазақ тілді сауатты жүргізу, жаңағы әлеуметтік жеке блог сауатты жүргізу осы әлдеқайда Инстаграмнан гөрі Телеграмда жақсы дамыған деп айта алатын едім. Ғаламтордың ғажабын өз пайдасына жараталып жүрген SMM мамандар қазақ тілі желінің тілі болуға әбден лайықты дейді. Қазіргі таңда мен осы Орал қаласында SMM маманы болып жұмыс жасаймын. Негізі өзім Алматы қаласынан оқып келгем. Осы салада жүргеніме бір жылдан асты, иә. Осы бір жылдың ішінде әртүрлі тілде жүргіздім. Орысша да жүргізгем, қазақша да жүргізгем. Бірақ негізі көбіне сол қазақ тілінде ұсыныс түседі. Өйткені бізде қазір жалпы Инстаграмда қазақ тілі өте жақсы дамып жатыр. Бұрын қазақша сөйлеуге ұялатын еді ғой. Қазір ешкім жасырмайды, өз ойын қазақша жеткізе береді. Әртүрлі саладан түседі негізі ұсыныс. Бір нақты бір осы жақтан деп айта алмаймын. Мен маркетинговый командада да жұмыс жасағам, жаңағыдай жеке бір магазиндерде де жұмыс жасағам, әйелдер орталығында да жұмыс жасағам, қазіргі таңда да Орал қаласында да сондай әртүрлі жақтан түседі. Өйткені ол ненің дәлелі? Ол жаңағы SMM маманы барлық нишаға керек деген сөз. Өйткені қазіргі таңда бәріне көрсету керек жұмыс жасайтыныңды, клиентті де солай жинайды. Өйткені бизнес көп, сондықтан ол бір жерде қалып қоймас үшін оны Инстаграм арқылы дамыту керек. Өте жаңағы керек дүние SMM маман деген. Және де мәтінді барлығын өзім жазам. Негізі өзім жазам дегенде копирайтер мамандары бар, негізі бөлек. Бірақ мен енді SMM болып отқандықтан менің салама барлығы кіреді. Мобилография кіреді, копирайтинг кіреді, барлығы кіреді. Сонда мәтінді өзім жазам. Жазған кезде көп сөз жазбауға тырысам. Нақты-нақты информация дұрыстап жазып, сауатты жазуға тырысам өзім. Әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны бірдей. Дұрыс пайдалана алсаңыз, ісіңізді ілгерілетіп, табысқа кенелесіз. Нарықта қызу сауда жасап, елдің алдында атақ абырой жинаудың да жеңіл жолы осы. Алайда телефонға құр босқа телміріп, уақытыңызды жою, денсаулығыңызды құрбан ету бұл да сіздің таңдауыңыз. Сондықтан желінің жақсы жағын кәдемізге жаратып, еліміздің ертеңі, ана тіліміздің болашағы үшін заманның озық жетістігін оңтайлы пайдаланайық.